Бақсы кемпірге барып, туған қызымнан айырылып қалдым. Әйел жүрегі, сенім мен өкініш жайлы шынайы трагедия. Бала сүю арманым еді. Менің есімім Назира. 35 жасқа дейін бала сүйе алмадым. Күйеуім үндемегенімен жанарында өкпе тұншықты. Талай жерге бардық. Астана, Алматы, Түркия. Түк шықпады. Bir күні қайынсіңлім: біздің жақта бір кемпір бар, соған барсаң болды деді. Бақсы кемпір. Басында барғым келмеді. Бірақ аналық сезім ақылдан күшті. Жатырды ұйықтатып қойыпсың. Бақсы кемпір шалғай ауылда тұратын. Үйіне кірсем, иісі бір түрлі. Көзім жасаурап кетті. Кемпір оттың жалынына қарап отыр екен. Қызым, сенің жатырың ұйықтап қалған деді. Қалай? Біреу байлап қойған. Не істеймін? Сен мен айтқан заттарды іш. Ұшық жүргізем. Ұрық шақырам. Сол күні түнде түсіме бір әйел кірді, беті жоқ. Ояна салып ішімді ұстадым. Жатыр түсі күйіп тұрғандай болды. Көтердім, бірақ бәрі жақсы болмады. 3 аптадан соң тестім, 2 сызық көрсетті. Жылап тұрдым. Құшақтап алған күйеуімде жылады. Бірақ жүктілік ауыр өтті. Іштегі бала көбінесе тыныш жатпайтын. Дәрігер, кіндігінде бірдеңе бар, бірақ анық емес деді. Қызымды босанғанда ол бірден жыламады. Ақыры тыныс алды. Аты Аружан. Бірақ Аружан туғаннан бастап түсініксіз нәрселер бола бастады. Қызымның көзінде түн бар еді. Анашым, анашым дейтін сәби үні. Бірақ көзінен шаттық көрмедім. Қызыма 2 жас болғанда түнде селкілдеп оянатын болды. Бүйірім ауырды дейді. Ештеңе етпейді, айналайын деймін. Бірақ ол бір нүктеге қарап отырады. Bir күні түнде: мамам, есіктің ар жағында әйел тұр деді. Жүрегім су ете қалды. Сол түні есіктен дәл кемпірдің иісі сезілді. Бала емес, құрбандық болған екен. Қызым ауыра берді. Дәрігерлер ештеңе таппады. Сонда ғана жүрегіме шындық түсе бастады. Мен періштені бақсы кемпірдің келісімімен шақырыппын. Кемпірге қайтып бардым. Балаңа жан біткен. Бірақ ол өзінікі емес. Не? Ол саған емес, маған қызмет етеді. Жоқ, қызымды қайтар. Ол енді менің келісімімде. Аружан жоқ. Қызым 5 жасқа толған күні. Таңертең тұрғанда денесі мұздап жатты. Ешқандай сырқатсыз, ешқандай себепсіз. Жай ғана көзін ашпады. Соңғы сөзі: мама, ол келіп жатыр. Құдай емес, Құдайдан емес. Қызымның бейітіне күнде барам. Қолымда бір суреті бар. Күйеуім үндемейді. Жылағым келмейді. Жыласам өзімді кешіріп қоярдаймын. Себебі менің қызым менің құмарлығымның құрбаны болды. Бала сүю құлшылық болу керек еді. Мен оны құрбандыққа айналдырыппын. Мен перзент сүйдім. Бірақ беріге есік ашыппын. Қызым шынайы еді. Бірақ мен шындықтан қашыппын. Бүгінгі әйелдерге айтарым: сенім дуада емес, Құдайда. Ал бақсыдан тілеген перзент періште емес, түнек болады. Қызым қайтқалы 40 күн өтті. Бірақ түн сайын естим: мама, мен саған өкпелемеймін. Түсімде Аружан жүреді. Мен сені жақсы көрем дейді. Бірақ даусында түсініксіз мұң бар. Бірде сұрадым: қызым, сен мені неге тастап кеттің? Мен кеткем жоқ, мама, мені сен саттың. Бос қабірдің жанында Аружанның бейітіне бардым. Қолымда гүл емес, өз жүрегім бар еді. Қызым, мен сені жақсы көріп едім. Бала сүйгісі келген ана бәріне дайын болады, мама. Бірақ бәрі емес. Мен жын шақырған жоқпын. Сен не болса да деп тіледің. Мен өзімде өліп қалғым келеді. Жоқ, өлме, мама. Басқа аналарға айт. Ескерту бер. Мен кеттім, бірақ басқалар қалсын. Кемпірге қайта бардым. Сол баяғы иіс. Сол от. Кемпірдің көзі жасаурап тұрды. Қайтып келдің бе? Деді.
Сен менің қызымды тартып алдың. Мен ештеңе тартып алған жоқпын. Сен өз қолыңмен әкелдің. Қанша баланың рухы сенімен. Көп себебі аналар бәріне дайынмын деп келіп жатыр. Мен сендер сияқты аналардың ниетімен тірімін. Мен дұға емеспін. Мен дүние қоңыз аналардың тілеуімен жаралғамын. Сол сәтте кемпірдің көзі ақтарылып құлап түсті. Қызымның рухы мені құтқарды. Сол түні алғаш рет Аружан басқа түрде келді. Жүзінде күлкі бар. Мама, ол кетті. Мен босап шықтым. Қайдасың, қызым? Құдайдың жанында. Менің жүзімді ұмытуға қорықпа. Қызым, мен сені сүйем. Мен де, мама. Бірақ өзіңді де сүйе баста. Сен тірі адамсың. Жаз, басқа аналарды құтқар. Қалай? Өз тарихыңды айт. Енді мен жазам. Енді мен тірімін. Содан бері мен өзіме ант еттім. Бақсы іздеген емес, Құдайға жылаған аналарға көмектесем. Қызымның суреті бөлмемде. Түнде көз жасымен емес, дұғамен ұйықтаймын. Кешір мені, Аружан. Мен сені құтқара алмадым. Бірақ енді сенің атыңмен басқаларды құтқарам. Перзент сүю жүректен шыққан тілек болу керек. Қанша жыл өтсе де, шын аналық махаббат кешірім сұрауға қорықпайды, аяқталды.